Представляю бойца в синем углу октагона. Ей 19 лет. Ее рост 171 сантиметр. Ее вес 70 килограммов. Это профи-дебют. Она серебряный призер чемпионата мира и России по панкратиону. Чемпионка первенства России по панкратиону. Представляет клуб «Ахмат», Москва, Россия. Алина Глущенко. А теперь, дамы и господа, с большой радостью и гордостью представляем вам бойца в красном углу октагона. Ей 28 лет, ее рост 159 сантиметров, ее вес 70 килограммов. Она чемпионка мира по борьбе 2011 года, а также призер чемпионата мира по борьбе 2013-2014 года, пятикратная чемпионка Азии и призер Олимпийских игр в Рио-де-Жанейро. Это спортивная гордость Казахстана Екатерина Ларионова! Бойцы, на середину. Бойцы, правила знаем, не нарушаем. Внимательно слушаем меня. После команды стоп, все действия прекращаем. Покажите красивый, достойный бой. Пожалуйста. Глущенко Алина. Кокпрышта. Ларионова Екатерина. Қызыл. Құрышта өнер көрсететін болады. Жекпе-жек формуласы 3 раунд 3 минуттан. Аралас жекпе-жек түрлерінде Глушенко-ның тәжірибесі әлдеқайда көп. Ал Ларионованың не істейтін барлығымызды түсініп отырмыз. Алғаш секундтардан қарсыласын ұстап үлгерді. Оу, өте жақсы. Арағаш ұстауға тырысатын болады. Соққы алмасу кезекті. Ларионова бірден арағашықты үзуге тұрсатын болады. Әрине, соққы алмасу, соққыру стильдерінде жетістіктері жоқ әрине. Сондықтан тек қана еркін күресінің арқасында жеңіске жетуге тұрсатын болады. Стоп! Рефери араласы отыр бірден. Болды, тоқтатылды жекпе-жек. Ларионованың өзіне түсінбей қалған сияқты. Тұра тұрыңыздар, не болды? Дәрігердің көмегіне жүгінуге мәжбүр ме? Әлде түсінуімше тоқтатылды жекпе-жек. Дәуренбек Жақаев бұл жекпе-жек тоқтатқан болуы керек. Оған қоса жарақат та бар. Міне, дәл осы сәтте, иә, аяқпен жасалған соққыдан кейін нокдаун болды және бірнеше жауапсыз соққы міне қайталап көрсетуде бізге. Оған қоса қабағы да жарылып кеткен екен. Міне осылайша 19 жасар панкратионнан Ресей чемпионы Глущенко Алина аралас жекпе-жектегі жолын сәтті бастап отыр. Таким образом, уважаемые дамы и господа, победу в этом поединке в первом раунде на 34-й секунде одержала Алина Глущенко, Москва.